Тәрбие тал бесіктен, саналы ұрпақ тәрбиелеу біздің келешегіміз. Ақжайық ауданы орталығындағы Ақбота балабақшасы ұлттық негізде бүлдіршіндерді тәрбиелеп келеді. Өңірде алғаш рет ашылған коворкинг орталығы да осында. Таяуда өткен республикалық байқауда балабақша ұжымы бас жүлдені қанжығалады. Ақболат Мұстажабұл айтып берсін. Балабақшада 90 бүлдіршін бар. Ұжым бәрін білгім келеді, интеллектуалдық дамыту зертханасы аясында жұмыстанады. Осы жердегі төрт топта экология, ақпараттық технология, ғалам ғарыштары және ұлы дала ұрпақтары бағыттары бойынша жұмыс жүргізіледі. Бүлдіршіндерге отан сүйгіштік тәрбиемен қатар туған өлке табиғаты, ғимараттар туралы ақпараттар беріледі. Көпір Чапайда орналасқан Бантовый мост деп аталынады. Мынау музейіміз, тарихи өлкетану музейіміз бар. Сонымен бірге Жұбан орталығы, біз өзімізді Жұбан атамызбен мақтан тұтамыз. Сонымен бірге біздің мәдени демалыс орталықтарымыз. Әлі де деген мекемелерді балаларға тарихи орындарды таныстыру мақсатында жұмыстанып жатырмыз. Жаңашылдық бағытты ұстанған балабақша бүлдіршіндерге жан-жақты тәрбие беріп келеді. Олардың саналы болып өсіп жетілуі үшін музыкалық студия, шығармашылық бөлме, ой сыныптары, тағы басқа үйірмелер ашылған. Тілдер мерекесін орай облыста алғашқылардың бірі болып осы жерде коворкинг орталығы ашылған болатын. Басты мақсат балалардың кітапқа деген қызығушылығын, сүйіспеншілігін арттыру. Бүгінде бұл бастама республикада танымал болып жоғары бағаланды. Балабақшадағы басты ерекшеліктің бірі мобильді кітапхана бұрышы. Бұл жерде ертөстік, тырна мен түлкі немесе басқа да ертегілерді мына QR кодтар арқылы балалардың немесе олардың ата-аналарына ашып толық танысуларына болады. Республикалық көлемде балаларға базарлық атты кітап үйірмесі банағы бұрыштарын жасақтау мақсатындағы байқауда облыс аудан көлемде бас жүлдені иеленіп, кеше ғана республикалық көлемде үздік мобильді кітапхана жұмысы үздік аталынды. Енді бұл сонымен бірге коворкинг бізде аудандық кітапханамен келісімшартқа отырғызылып, көптеген кітаптарымыз апта сайын толықтырылып, жаңартылып отырылады. Айта кетейік, ауданда 3-6 жас аралығында бүлдіршіндер балабақшамен толық қамтылған. Дегенмен халқының саны артып келе жатырған ауданда мектепке дейінгі ұйымға әлі де сұраныс бар. Жергілікті кәсіпкерлер бұл сұранысты орындауды қолға алған. Соған сай Чапаев ауылында және Бударин ауылының орталығында осындай жаңа екі балабақшаны құрылысы жүріп жатыр. Алдағы уақытта соны аяқтап, іске қосуды жоспарлап отыр. Ол біздер жаңа сол кәсіпкермен бірігіп жұмыс жасап, алдағы уақытта оны жаңа қалыпты жұмыс жасап кетуіне бірге жаңа қызмет етеміз. Тәрбие тал бесіктен, саналы ұрпақ біздің келешегіміз. Ал келешек ұрпаққа саналы тәрбие беру біздің міндетіміз, дейді балабақша ұжымы. Ақболат Мұстажабұлы, Талғат Мұратбаев, Қалыбек Ақрап, Ақжайық жаңалықтары.